Ұлы жеңістің 75 жылдығына 5 күн қалды. Сұм соғыстың салқыны барлық отбасына айналып өтпет десек, артық айтқандық емес. Біреулер әкесін жоқтап қалса, енді біреулер жалғызынан айырылды. Тірі қалғандардың көбі жараланып ел оралды. Павлодар облысынан аттанған жауынгерлердің бірі Ғазиз Бекеев еді. Ғазиз Бекеев 1924 жылы 1 мамырда Павлодар облысы Ертіс ауданы Ағашорын ауылында дүниеге келген. Кейін 1936 жылы Новосібір облысы Татарский ауданы Увальский совхозына қоныс аударады. Алдымен 1941 жылы әкесі соғысқа аттанады. Сол жылдары совхозда жасы үлкен ер азаматтардың саны сиреген. Тек көздері жаутаңдаған балалар мен әйел адамдар ғана қалған. Сол кезде елдің ауыр жүгі 17 жасар бозбаланың мойнына артылды. Кейін 1942 жылы өзі сұранып, Ғазиз Бекеев те соғысқа аттанады. Сол Маньчжурия, Сопка нездерден бәрінен 50 шақырым күн өтеміз дейді. Сұстық дейді, құм дейді. Соның бәрін өтіп, кел жатқанда те көзіміз ашық, көңіліміз ұйқылау ояу дейді. Қалай келдіққан білмейміз дейді, су ішкізбейді дейді. Су ішкізбейтіні құдықтардың бәрін улап кетіпті. Ғазиз Малғаждарұлы 2-ші дүниежүзілік соғыста жауларына дес бермей ерлікпен шайқасады. Алайда ұрыс алаңындағы қиын күндер мен жанындағы достарының ажалына куә болады. 1947 жылы соғыстан аман-есен оралады. Кейін 1959 жылы Новосібір өңірінен Қазақстанға қоныс аударады. Павлодар облысы Ертіс ауданы Северный ауылына көшіп келіп зейнеткерлікке шыққанша бір салада қызмет атқарады. Северный совхоз училище бар екен. Сонда барып еді, сразу енді өз подъемнесі бар, ғой, направление. Соның бәрімен оқыс ұстройылсы. Содың үйге келгенен кейін, айтады, мен Пушкинге сіздерге апарайын, үй әперейін, өздерің туған жердеріне. А мен онда тұрмаймын. Негресен, наған училище басқа жерін істемеймін. Жоқ, сен қайда барады, қайда болсын, біз сонда боламыз. Ғазиз Бекеев Ұлы Отан соғысының 1-ші дәрежелі орденімен, ерлігі үшін Жапонияны алғаны үшін медальдармен марапатталған. Жұбайы Жанжамал апай екеуі 6 баланы тәрбиелеп өсірді. 16 немере, 28 шөбере сүйген. Бүгінде ұрпақтары майдангер есімін ұлықтайды, мақтан тұтады. Ғазиз Бекеев 1996 жылы 72 жасында дүние салды. Батырларымыздың есімі мәңгі ел есінде. Мөлдір Сағидолла, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.